жамбыл ауданында да таза қазақстан экологиялық акциясы ұйымдастырылды бұл игі іс шараға аудан әкімі өзі бастап шықты ардагерлер жастар және мекеме бөлім мамандары бастап туған өлкелерін көркейтуге үлес қосып ағаш көшеттерін отырғызды жалпы қазақстандық акция аса ауылындағы орталық алаңнан басталды акцияның ашылу рәсімінде аудан әкімі үндеу жариялап аудан тұрғындарын туған жерді жасыл желікке бөлуге ат салысуға шақырды еңбектеріңіз жемісті болсын еліміз көрікті болсын қай уақытта болса да атаңнан мал қалғанша тал қалсын деген сол тал егуменен тазалық ұстасақ көп жерге баратын шығармыз барлықтарыңызды осыған шақырамын дәл осындай іс шаралар барлық ауылдық округте жалғасты акция аясында тұрғындар ағаш отырғызды талдарды ақтап күл қоқыстарды шығарды игі істі ардагерлері мен жастары жалғастырып қазыналы қариялардың үйіне барып көктемгі дала жұмыстарына атсалысты бастарында бақ болсын ақтарында тақ болсын көрген жастарың көп болсын ата шылауында болсын алла акр биыл аудан аумағына бес мың түп ағаш көшеттерін отырғызу жоспарланса бүгінге дейін жалпы саны үш мың түп ағаш игелді оның ішінде үш түп арша үш түп туя 1800 мың түп қарағаш екі жүз жиырма түп қорас талдары бар іс шара алдағы уақытта да жалғаспақ дәурен доғдырбай айқын ақпарат